Қазақстан Республикасының мемлекеттік кеңесшісі Ерлан Қарин де мәжілісте қаралған әйелдер мен балалар құқығын қорғау туралы заң жобасына қатысты Telegram парақшасында өз пікірін жариялады. Құжатта тұрмыстық зорлық-зомбылық мәселелерін шешудің жан-жақты тәсілдері қарастырылған. Адамды ұрып-соққаны, денсаулыққа жеңіл ауырлығы, орташа және ауыр зиян келтіргені, азаптап қинағаны үшін қылмыстық жауапкершілік енгізілді және күшейтілді деп жазды. Жалпы осы жобаға сәйкес түрлі заң актілеріне 70 түзету енгізу көзделіп отыр. Соның ішінде отбасыларға көмек көрсету инфрақұрылымын қалыптастыруға бағытталған өзгерістерді, сондай-ақ тұрмыс саласындағы қылмыстар және балаларға қарсы жасалған зорлық-зомбылықтың барлық түрі үшін жазаны күшейтуді атап өтуге болады.